Армысыздар агайын, Жетісу арнасының тікелей эфирінде талқы хабары. Соңғы жылдары шетелде діни білім алудың қауіп-қатері жиі айтылып жүр. Өзгелге білім алуға барған қазақ жастарының теріс идеологияның құрбаны болып кеткендер де бар. Мұның қалай алдын аламыз, не істейміз? Бүгін талқылаймыз. Сұрақтарыңыз, ой-пікірлеріңіз болып жатса, хабарласыңыздар. Байланыс телефонымыз 41757, қала коды 87282. Студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Тимур Нүсіпханұлы, Нұр Мүбәрак университеті жанындағы діни экстремизмге қарсы іс-қимыл академиясының директоры. Салтан Сәкен, Нұр Мүбәрак университеті жанындағы діни экстремизмге қарсы іс-қимыл академиясының бас сарапшысы. Нұржан Түлегенов, Нұр Мүбәрак университетінің ұстазы. Студиямызға қош келдіңіздер. Сұхбатымызды бастамас бұрын әріптесіміздің дайындаған бейнематериалын көріп алайық. Қазір қазақ жастар үшін шетелде білім алу қолжетімді. Әсіресе тәуелсіздік алғалы өзге елде оқу жеңілдеді. Тіпті екінің бірі мектеп бітіре салысымен білімді бөтен жерден іздейді. Бұл жағдай ешкімді де таңғалдырмайды. Осы ретте көптеген мамандық түрлерімен қатар діни білім алу үшін де сұраныс артып, біршама жас түлек араб, түрік елдеріне аттанып жатыр. Тиімділігімен қатар оқыту үлгісі өзге елдікі болғандықтан қауіпі бар, дейді мамандар. Университет оқыған жоқ, діни сауаты жоқ, тек қана мешіттен басқасын білім алады, барады. Ол кезде ол қандай факультетке түсуге білмейді де. Сол кезде жаңағындай енді оқуларға түсу мүмкін, көп қой оқу түрі бар ол жерде. Қаншама соған түскен кезде ол білмейді, қандай бағытта сабақ кімде беріп жатқан. Сол кезде адасып бастайды. Ол жерден білім алады, сауатын ашады, ашқаннан кейін келеді ол. Әрине біз жақта оны дініге неге қабылдамайды? Мемшікке діни басқарма қызметке алмайды. Алмағанмен бәрі ол жамағаттың арты, қоғамның арасында болғаны өзінің идеологиясын таратады да. İmamlar karşı mısa sayıd. Negiz ol da bilmeydi de. Solay oğutkan, bilim alğan, bilgen dersi başka yüretkisi. Bırak ne? Baskan da bağıttı da. 2018 жылы дін саласына қатысты бірнеше заң жобаларына толықтырулар енгізілген. Өзгерістер аясында діни сауат ашуды толықтай тыю емес, қазақ халқының бағытына сәйкес келетін медресе университеттерден оқу көзделген. Шетелде оқу үшін алғашқы білімін елден алуы тиіс. Осындай талаптардан кейін ғана Ресей, Түркия, Малайзия, Египет және Өзбекстанға барып жалғастыра алады. Дін істер басқармасының талаптары орындалмаса, арнайы белгіленген кураторлар тексер жүргізеді. Бүгінгі таңда еліміз Түркия және Египетпен арнайы келісім шарт жасасқан. Жақында қазір Египетте жүр. Сол жақта оқыған балалармен кездесті. Талаба қауымдастығы құрылған сол жерде. Ол жақтан куратор тағайындалған. Сол оқыған балаларды қадағалайды, бақылайды, қарайды, кіммен жүр, кім сабақ беріп жатыр деген сияқты. Бәрін қадағалайды. Кім қай жерде оқып жатыр, қандай ұстаздан білім алып жатыр деген бәрін қадағалап отырады, арнайы жиналады деген сияқты. Сондай арнайы куратор ретінде сол жақта бар. Түркияда бар. Саудияда да бар арнайы куратор, ояққа да қойып қойды. Сол жақта оқыған балалармен ақыл тасасып қандай білім алу керек, кімнен білім алу керек деген сияқты кураторларын таяғындап қойып қойған. Бірақ Қазақстанда 7 университетте дінтану және теология мамандықтары бойынша білім беріледі. Діни басқармаға қарайтын 9 медресе мен колледж бар. Мамандардың айтуынша, қазіргі таңда оларда 2500-ден аса студент білім алады. Көпті толғандырып жүрген сауалдардың бірі, міне сюжетте де айтылды, сіздердің ойыңызша шетелде діни білім алудың қаупі қандай? Енді бұл жерде тарқатып алған дұрыс болады. Дұрысы мен бұрысы бар әр нәрсенің. Енді біздегі мына Қазақстан мұсылмандар діни басқармасын құрған тұңғыш бас муфти Ратбек Қажы Нысанбайұлының өзі кеңестік қатаң саясаттың кезінде шетелге барып, діни білім алып, шариғат заң факультетін бітіріп келген кісі. Одан кейінгі, мысалы Ержан Қажы Маямеров те мына Мысырдағы Аль-Асхар университетін тәмамдап келген. Одан кейінгі муфтиларда қазіргі муфтиіміздің өзі де Мир Араб медресесінің түлегі, мына Өзбекстандағы мысалы. Енді бұл жерде ресми дұрыс оқу орындарымен қатар соңғы кездерде жастардың идеологиясына, санасына түрлі әсерін тигізуші, ол жерлерде өзіндік білім алу қолайлы, өзіндік көп мүмкіндіктер жасаған өзге де діни білім орталықтары бар. Сол үшін біз шетелде діни білім алу деген кезде бірінші кезекте ресми, дұрыс бекітілген оқу орындарда білім алған жастардың ешқайсысы жаңағындай көрсетіліп атқан түрлі идеологиялық санаға санасы ауымайды. Енді бірақ ресми білім орталықтарында білім алу бұл шетелде де болсын, елімізде де болсын оңай емес. Өзіндік емтихандар бар. Ол жерде де белгілі бір
тіл білуін керек. Көп деген ана енді шетелдің өзінде де, елімізде де білім алу кезінде грантта ақысыз оқуын келсе, белгілі бір жоғары бал жинауын керек деген секілді талаптар бар. Ал жанағындай деструктивті діни ағымдарда өте үлкен жеңілдіктер жасалған. Олар қабілетіңді біліп, жанағы санаңдағы тазалықты біліп, сенің белгілі бір қабілетіңе қарай өздері тегін грант беруі мүмкін. Сені белгілі бір жолдарға насихаттау үшін қолайлы мүмкіндіктер жасауы мүмкін. Енді қазақтың жастары ешкімге масыл болғысы келмейді. Ата-анасына да жүк болып, оларға да ауыртпалық салғысы келмейді. Мына қалада оқып жатқан алып шаһардағы жастардың өзі де оқуынан тыс уақыттарда жұмыс жасайды. Түрлі базарларда, қазір мысалы доставка тасып, әр түрлі жерлерде жұмыс жасап, тіпті көп жарақаттанып, жаңағы жеңіл велик мініп, мопед мініп, мысалы жарақаттанып жатқандар да бар. Мысалы бұның барлығы енді отандық өзіміздің қаланың өзінде осындай болса, ол алып қала шетелге барған жағдайда оған долларлап ақша жіберетін ата-анасының жағдайы да көтермейді. Сол үшін не істейді? Еріксіз ол өзіне ыңғайлы, жаңағындай жеңілдігі бар жатағымдардың қолайлы оқу орындары оған жеңіл болып түседі. Өйткені шетелдің діни білім алу деңгейі мен Қазақстанның отандық діни білім алу деңгейі тең дәрежеде емес. Біздің білім орталықтарында діни білім берілмейді. Мектепте болсын, одан кейінгі жалпы колледждерде болсын, жалпы жоғары оқу орындарында да танымдық діни білімдер жоқ. Тек жаңағы мектептің факультативті пән ретінде 9-шы сыныптарға дінтану деген пән, ол да факультативті болғаннан кейін міндетті емес. Ол жерде ислам сабағы бірақ сабақ. Оны да тарихшы мұғалімдер береді. Дінтанушы емес. Енді осындай бала рухани аш болғаннан кейін шетелдегі мына балабақшасынан бастап, бастаушынан бастап діни білім алып өскен баламен тең дәрежеде ол университетке толық қанды түсе алмайды. Сол үшін бастауыш дейді. Жаңағы кез келген жерлерде бастауыш, кейбір медреселер дейді, Құран жаттайды дейді, арабша үйретеміз, тегін үйретеміз деген секілді ана жарнамалар оған жақын болып көрінеді. Енді сол үшін осының барлығын алдын алу үшін міне соңғы жылдарда Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының өзі медреселерді тек медресе қылып қалдырмай колледж статусына көтерді. Қазір сол жерде колледжді бітірген қаласа ары қарай дін саласында маман болғысы келсе жоғары оқу орындарды таңдайды. Жаңағы айтқан 7 жоғары оқу орынды қаламаса өзге зайырлы бағыттағы білім саласында колледж болғаннан кейін, ғылым білім министрлігі тарапынан лицензиясы берілгеннен кейін өз қалауына қарай білім ала алады. Біздің елімізде қанша медресе бар? 9 қазір медресе, медресе колледж болып есептеле ме? 9 медресе бар. 9 медресенің қыздар және ұлдар колледжі бар. Астанадағы мешіттің жанындағы колледж, сосын Хусамәддин Сығанақи атында институт ашылды қазір жоғары деңгейде. Бұл институттың ерекшелігі араб тілін терең меңгерген, белгілі бір діни білімі бар мамандардың біліктілігін арттыруға арналған институт. На Құранды да толық жаттағандарға өз негізінде ижаза дейді, рұқсат беретін, толық жоғары диплом беретін институт. Сонымен қатар, мына Үшқоңырда ұлдар және неде фабричныйда қыздардың колледжі бар. Жаңағы тікелей орта білімді беретін. И басқа да Батыс Қазақстанда, Ақтөбеде, оңтүстік Қазақстанда жекелеген діни білімін арттыратын медреселер бар. Барлығын қамтитын болсақ, 9 орта білім беретін медресе колледж Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына қарасты қызметін атқаруда. Жақсы, осы Алматы облысында шетелдік діни мекемелерде оқитын студенттердің жалпы саны 26 екен Алматы облысы бойынша. Олардың 19-сы лайықты, ал қалғандары 7-і рұқсат етілмеген, яғни орындарда, білім мекемелерінде, курстар дейміз ба, сол жерлерде оқиды екен. Бұл балалардың жаңа оқып жатқан студенттердің сол студенттермен жұмыс жасала ма? Енді бұл жұмыс жасау нысаны бұлармен мемлекеттік мекеме болған дін саласындағы ахуалға жауапты әкімдіктің жанындағы дін істері басқармасы, оған қарасы дін мәселелерін зерттеу орталықтары жұмыс атқарады бұлармен. Тікелей әр қайсының тізіміне қарай ата-анасымен сөйлесіп, енді бұл жердегі лайықты дегені Ақпарат және қоғамдық даму министрлігі дін істері комитетінің шет елде діни білім алуға ұсынылған оқу орындардың тізімі бар, қалыптасқан.
9 оқу орын тізімі, мысалы, Түркиядағы Стамбул, Анкара, Мармара Илахият және де Хасики деген біліктілікті арттыру институты, Мысырдағы Аль-Асхар университеті, Ресейдегі Ислам, Қазандағы Ислам университеті секілді. Не осыларда тыс басқа оқу орындарында оқыса, жаңағы лайықты болып есептелмейді. Бірақ ол жоғары оқу орын болуы мүмкін. Мысалы, ресми, халықаралық сол жақтың мемлекеттік жоғары оқу орын болуы мүмкін. Бірақ көп жағдайда жат идеологиядағылар, Қазақстанда болсын, шетелде болсын, міндеттелген ұлттық жоғары оқу орындарда оқымайды. Ол жерге оқып түсіп, білімін жетілдіруде оңай емес, өзіндік талаптар бар. Сол үшін олар жаңағы жекеленген қайырымдылық мекемелерінің білім орталықтарында білім алады. Ол жерде білім алғаннан кейін оның сол жақтағы шетелдегі тұратын ықтияр хаты да, визасы да барлығы олар мемлекеттік мекеме болмағаннан кейін, қайырымдылық қорларында оқығаннан кейін толық шетелдік білім алушы студент ретінде тіркелмейді. Студент ретінде виза алмағаннан кейін ешбір жердің елшілігі не де, ол жақтың жаңа көші-қон полициясына да тіркелмегеннен кейін оларды бақылауға жаңағы қандай да бір құзырлы мекеме болса дәрменсіз болады. Жаңа лайықты лайықты емес деп айтып жатырмыз ғой. Олардың лайықты еместердің ішінде де жоғары оқу орындары бар, халықаралық дәрежедегі. Егер сол жерден Қазақстанның студенті диплом алып шықса, бізде яғни олар жарамсыз болып таныла ма? Жоқ, егер тікелей ол жақтың лицензиясы бар, дұрыс оқу орын болса, мысалы, келгеннен кейін министрлікке нотариус арқылы аударылып оның дипломы жіберіледі. Сол жақтан олар қарайды, көреді, жоғары ғылым министрлігі сөйтіп, оны бекітсе, сол құжаты негізінде жұмыс жасайды. Ал енді ана тізімде бар 9 мемлекеттегі, мысалы, Түркиядағы 4, Мысырдағы 1 университетте ғана болуы керек, басқаның барлығы тыйым салынған, лайықты емес деген түсінік болмау керек. Бұл жердегі лайықты, лайықты емес деу, жоғары оқу орында болмауы. Рұқсат етілген. Мысалы, жаңағы Түркияның өзінде, Стамбул қалаларында болсын, шығыс аймақтарда болсын, Шамнан келген жаңағы шейхтар дейді, сол жақтағы дін мамандарының алдында оқшауланған білім орталықтарында білім алатындар бар. Ол о жақта да тіркелмеген, қайырымдылық мақсатында құрылған білім орталықтары. Ол жерден ешқандай виза да бермейді. Мысалы, сол жерде жүреді, турист болып тіркеледі, түрлі жолдармен бір жұмысшы болып бір жерге тіркеледі, сөйтіп уақытын өткізіп, әр түрлі жолдармен оқуын бітіріп келеді. Бітіріп келгенде де ол жерде ресми жарамды министерствоға жібере алатындай дәрежедегі жаңағы диплом да, сертификат та бермейді. Берген жағдайдың өзінде ол жер жаңағы лайықты-лайықты емес деген статус негізінде қаралып, жаңағы ары қарай жұмыс істеуде егер бекітілмеген жер болса, діни ахуал саласында Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы болсын, мына дін істері басқармасы салаларында жарамсыз болып есептеледі. Жақсы. Салтан мырза, сізден сұрайықшы. Мәселен, егер де шетелде діни білім аламын деп барған жастар, турист ретінде барады көбінесе, олар 3 айға дейін ғана жарамды болуы мүмкін. Я, 3 айдан кейін ары қарай не істейді? Біздің елге қайтуы да қиындай түседі. Ары қарай өмірі қалай болады осындай жастардың? Енді жалпы жаңа айтқанда Тимур мырза да айтып өткенде, кез келген шетелге барған кезде міндетті түрде, егер де осындай ол мейлі діни білім болсын, мейлі діни емес білім болсын, белгілі бір ол жақта да жүйесінде де, мәселен, ресми білім беретін білім ошақтары бар, академиялық тұрғыдан университеттер болсын, мәселен, колледждер болатын болса, оларда да кез келген осындай ресми болғандықтан, мемлекеттің тіркеуінде болғандықтан, олар студент келгеннен кейін, оқушы келгеннен кейін оларға бізде оқиды деген, яғни ресми тұрғыда мойындалған анықтама береді. Сол анықтама бойынша ғана ол көші-қон қызметіне бара алады, көші-қон полициясына барады да, сол жерде Түркияда оқу біткенге дейін тұруына рұқсат беретін ықтияр хатын береді. Егер де жаңағыдай ресми белгілі бір сол өзі Түркияның республикасының өзінде де ресми тіркелмеген білім ошақтарында оқып жатқан балаға ол ошақтар, білім ошақтары ондай анықтама бермегендіктен
көші-қон полициясына бара алмайды, сондықтан олар сол жерде ықтияр хат жасай алмайды. Бұл бала не істейді? Сол жерде енді жасырын, яғни ешқандай бір көшеде немесе оң солды жүрмейтіндей тасада, көзден таса жерде білімін алады. Егер де мәселен көшеде жүрген кезде полиция қызметкері шетелдік болғандықтан тексеріп қалуы мүмкін кез келген уақытта, тексеріп құжатын, яғни сол жердің ықтияр хаты бар ма, жоқ па, өзінің паспорты қай уақытта кірді, сол уақыттың бәрін тексеріп қалған жағдайда бұлар не істейді? Депортацияға жібереді. Яғни шетелдіктердің жаңа азаматын шекарадан шығарып салады. Ол жаңағы белгілі бір өзінің шарттары болса, 5 жыл бойы мәселе кірмеуі мүмкін, 1 жыл бойы кірмеуі мүмкін. Яғни олар осындай ықтияр хаты болмағандықтан барынша осындай жасырын тұрғыда көп шыға бермей, сол жерде білім алып қана отырады. Біткеннен кейін де не істейді? Әуежайға мәселен келеді де, сол жерде енді қаншама штрафы болады, оны төлейді. Көп жағдайда олар төлей алмайды, өйткені қаншама уақыттық бойы мәселен жиналған оның ақысы көп болғандықтан не істейді? Амалсыз депорт деген депортациялық тұрғыда шығып кетеді. Ол елге бір белгілі бір уақыт бойынша 5 жыл болуы мүмкін, басқа 10 жыл болуы мүмкін, немесе 2 жыл болуы мүмкін, сол жердің қойғанына байланысты сол елге кіре алмайтын болады. Сөйтіп көбісі мәселен штраф төлеп шығып кетіп жатқандар бар. Бұл жағдайды енді былайша айтқан кезде ол жерге барып оқитындардың көбісі сол әйтеуір барынша бітіріп алайық, жасырын болсын жасырын, сыртқа шықпай сөйтіп жаңағыдай хужралар дейді, сол жерде отырып білім алатындар көбісі. Ұсталынған жағдайда жаңағыдай депортациямен шығарылады. Сіздер өздеріңіз қай жерде білім алдыңыздар? Менің өзім магистратура бойынша негізі бірінші мамандығым өзі журналистика. Сол журналистика бойынша мен Мармара университетінде білім алдым. Магистратура және де теологиялық білімді осы Қазақстанға келіп магистратура бойынша университет оқыдым. Осы шет тілдер және іскерлік карьера университетінде. Қазіргі уақытта Түркияда Қарабу университетінде докторантура теология бойынша оқып жатырмын. Бірақ біздер енді оқып жатырмын дегенде де көбіне пандемияға байланысты онлайн болды. Мен тек қана осы елде жүріп оқыдым. Тимур Мырза, сіз де иә Түркияда? Енді мен негізгі бакалаврды, білімді, діни білімді елімізде оқыдым. Кейін халықаралық заңды да екінші жоғары қылып елімізде оқыдым. 5 жылдай осы дін саласында жұмыс жасадым. Кейін барып жаңағы магистратураны да бірінші магистратын елімізде оқып, екінші магистратурамды шетелге барып жаңағы Түркияда қорғадым. Докторлығым да сол жақта. Енді докторлық, магистрлық деген кезде жаңағы негізгі бакалавр деңгейіндегідей, медреседегідей толық білім берілмейді. Ол жерлерде белгілі бір сала бойынша ізденіс болады. Сол негізде мысалы бір бағыт бойынша ізденіс, диссертация жазу, ғылым негізіне қарай бағытталасың. Ал негізгі жаңағы бұл жердегі діни білім деген ол жалпы бастапқы бастауыш діни білім. Бұл жерде жаңағы медресе, университет. Өйткені университеттердің өзі көп жағдайда әрбір мемлекетте тіркелген лицензиясы бар жоғары оқу орындары болады. Ал жаңағы мына деструктивті түсініктегілер ол университеттерде оқымаған, немесе университеттің жанындағы оқшауланған жаңа қайырымдылық мекемелері, білім орталықтарында білім алғандар болып есептеледі көп жағдайда. Енді университетті де толық бітіріп келген жаңағы жат түсініктегі адамдар өте аз. Өйткені университеттің өзінде ғылымдарға негізделгеннен кейін кез келген жердің университеті ол белгілі бір жат түсінікке тәрбиелемейді. Ол жалпы ғылым негізінде адамды дамытады. Мысалы, сол үшін екеуін ажыратып қарағанымыз дұрыс болады. Нұржан мырза, сіз теологиялық білімді қайдан алдыңыз? Мен бакалаврлық білімімді сырт елде алдым. Ол Аль-Асхар университеті, бәріне мәлім, діни саласындағы ең әлемге әйгілі Аль-Асхар университетінде араб тілі маманын бітіріп шықтым. Және де магистратураны осы елімізге қайтып келгеннен кейін Казгуда өзіміздің Әл-Фараби университетінде магистратура шығыстану мамандығын бітіріп тамамдадым. Жаңа сұхбаттың басында Тимур Мырза айта кетті, біздің Қазақстандағы діни білім беру мен шетелдік діни білім берудің енді теңесе алмайды деп. Неге? Біз қай жағынан ақсап жатырмыз? Қалай ойлайсыз? Өйткені шетелдерде бізден қарағанда тереңірақ білім діни салада тереңірақ біледі. Бірақ ол тереңірақ біледі деп толық айта алмаймыз. Өйткені қазіргі таңда ол 1990 жылы тәуелсіздік алған кезде сондай болатын. Бірақ қазір Аллаға шүкір бізде ол жақта терең оқып, білімін алып, докторантурасын бітіріп келіп жатқан үлкен ғалым
ustazlarımız келіп атыр. Қазір деңгейде сол о шетелге бармай-ақ, осы өзіміздің қазақ ұстаздардан алып, сол шетелдегі алатын ілімін осы жерде де алса болады деп ойлаймын қазір таңда. Өйткені ол алғаш таңда өте теңесе алмайтын жағдайда болғанбыз. Қазіргі таңда біздің ғұлама ұстаздарымыз көбейіп жатыр, Аллаға шүкір. Яғни қазір оң өзгеріс бар. Иә, оң өзгеріс бар. Жыл-жыл бар, даму бар. Енді бұл жерде мысалы бізде жаңағы мектепте де білім берілмейді. Бастауышта бізде енді барлығын 11-ші 11 класс деп бірге қарайды ғой. Мысалы кейбір мемлекеттерде бастауыш дейді, орта дейді, лицей деп қарайды да, мысалы міне. Сол үшін енді мысалы Арабияда болсын, Түркияда болсын, мысалы 1-ші класынан бастап діни білім алған бала 11 жыл бойы жаңа имам хатип лицейлері дейді, сол лицейді бітіргеннің баланың деңгейі мына жақта 11 жыл бойы діни білім алмаған баланың деңгейімен тең болмайды да. Сол үшін олар мысалы 11 жыл мектептен бастап оқытқан пәндерін университетте қайта оқытпайды. Ал бізде тек 4-5 жылдық бакалавр, 4 жылдық бакалаврда біз ана жердегі 11 жыл бойы оқылуы керек пәндермен қоса университеттің бағдарламасында 4 жылда және де ғылым білім министрлігіне қарасты болғаннан зайырлы пәндермен қатар дін ілімдерін қатар оқытамыз. Мысалы міне, енді біздің мысалы жас түлек 11 жыл бойы діни білім алмай, ешқандай діннен хабары жоқ, ол жаққа барып жаңағы бастаушынан бастап қатар оқып келген баламен тең дәрежеде университетті қатар алып кете алмайды. Сол үшін бірінші кезекте мысалы Қазақстан мұсылман діни басқармасы және колледжі, мысалы Сарағаш медресесі, Үшқоңыр медресесі міне осы колледждерді Нұр Мұбарактың өзіне келместен бұрын дайындық курстарымыз бар бізде. Мысалы Талғар қаласында, Ақтөбе қаласында, оңтүстік Қазақстанда арнайы қыздарға арналған Алматы облысында дайындық курстар бар. Бұл жерлерде 1 жыл бойы араб тілі мен Құранның ережелерін үйренеді. Сол жерде оқып келген студент ары қарай жаңағы 4 жылдық бакалавр білімінде өте басқа өзге студенттерге қарағанда қиналмайды, жеңілдірек болады. Қазір ол курстан өтсе де өтпесе де бола ма, өз еркі ма, әлде міндет ме? Өтпесе, мысалы арнайы топтар бар. Мысалы 1-ші топ, 2-ші топ, 3-ші топ, егер медресе бітіріп келген бала болса, мысалы жаңағы 3 жылдық колледжді медресені бітіріп келген бала болса, ана мектеп бітіріп келген баламен тең топта болмайды. Ол жоғары бір деңгейде болады. Ол қысқартылған дейміз. Мынадан 1 жыл ерте бітіру мүмкіндігі бар. Ал жаңағы мына мектептен келген балалар деңгейіне қарай оларды да бір топқа шоғырландырып, олармен жекеше сабақтар өтеді. Сосын университеттің 4 жылдық білімімен қатар мына жатақханаларда да қосымша жаңағы тегін курстар, қосымша пәндер өтеді. Өйткені 4 жылдың өзінде зайырлы білім берудегі пәндермен қатар дін ілімдерін қатар алып шығу өте қиын. Мына қазір Қасеки Түркиядағы ғылым жаңағы институтына да мектеп бітірген балаларды жібермейді. Қазақстан мұсылмандардың басқармасы тікелей не Нұр Мұбарак университетін бітірген, немесе жаңағы орта деңгейдегі колледжді бітіріп, алғашқы негізін, фундаментін қалыптастырған, көзқарасы айқындалған балаларды өздерінің қадағалау комиссиясы негізінде муфтиятта емтихандар қойып, сол жердегі балаларды ғана жібереді. Ал алғашқы жылдарда бұндай меморандум жоқ кезде кез келген адам тапсырып кететін еді. Қазір мысалы Түркияның өзінің Қасеки институтына Қазақстан мұсылмандар діни басқармасымен келісілген тұрғыда осы біздің еліміздегі муфтият тарапынан өткен емтиханнан жетістікке жеткен студенттерді ғана алып қабылдайды. Енді бұдан тыс жаңағы турист болып өзге жолдармен барып оқитындар жаңағы әріптестеріміз айтқандай өзге тіркелмеген білім орталықтарында білім алушылар. Иә, осы жерде кез келген діни ұйым болсын, ағым болсын, иә, рұқсат етілмегендер болуы мүмкін. Солар көбінесе студенттерді, жастарды қалай өздеріне қаратады. Яғни тегін білім береміз, немесе тегін тамақ береміз деген сияқты. Ал біз қалай тартамыз, қалай қызықтырамыз жастарды? Енді бірінші кезекте мысалы енді шетелде діни білім алудың қауіптілігі деген тақырып, бұл бүгін ғана талқыланып отырған тақырып емес. Күні кешеден бері
өте мынау біздің вахабилік, сәләфилік, таблиғи жамағат болсын, кейбір деструктивті, экстремистік, террористік тыйым салынған топтар, олардың көсемдері болып, мынау жусан операциясы бар біздегі, мысалы, бұның барлығы солардың уағыздаушысы осы шетелдерде зиянды оқу орындарында білім алушылар. Кеде де шетелдік азаматтардан гөрі өзіміздің қазақстандық, отандық өзіміздің қандастарымыз сол жақтарға барып кезінде зиянды жерлерден білім алып, оны әкеп халық арасына таратып, санасын улағандар. Енді біз бірінші кезекте шетелге барма дегенмен ешкімді құрықтап алып қаламаймыз. Өйткені біз зайырлы құқықтық мемлекеттік және мемлекеттік зайырлық негізіне діни сенім бостандығымыз бар. Қазір мысалы сен барма, сен неге оқып атсын деп, оны да күштеп, бізде ондай не жоқ. Тек жаңағы дін істер басқармалары өз шеңберінде білетін адамдарды ғана бақылап, қадағалап, олардың ата-анасымен тек профилактикалық түсіндіру жұмысын жасаумен ғана шектеледі. Одан тыс, келген жазғы демалыстағы студентті алып қалу деген бізде ондай заңдық нелер жоқ. Сол үшін біз егер ол жақтарға жастарымыздың діни білім алуын тоқтатқымыз келсе, мысалы, олар қызығатын сол жақтағы әлемдік ғалымдарды, сол оқу орындарды елімізде ашуымыз керек. Мысалы, Нұр-Мубарак университетінде тек отандық ұстаздар сабақ бермейді. Мысырдан келген, Египеттен келген 20 әлемдік ғалым профессор сабақ береді, 20 араб. 22. Қазір 22. Мысалы, Түркиядан 3 ұстаз, мысалы, бұның барлығы тегін келіп, Нұр-Мубаракта қазақ студенттеріне білім беріп жатыр. Сол секілді жаңағы Шамнан, немесе өзге де араб елдерінде қызығатын мына ислам ілімдері, мына Сириядағы соғыс болғаннан кейін босқын болып Түркияға барып, сол жерлерде білім орталықтарын құрып, сабақ беріп жатқан ұстаздар бар. Танымал, белгілі, мысалы, бұлар интернет арқылы жастарды қызықтырады. Жастар да сол жақтарға барып, білімін ары қарай жетілдіргісі келеді. Сол үшін біз, егер бұл жастардың шетелге кетуін шектейміз, тоқтатамыз десек, сол жақтағы дұрыс ғалымдарды негізгі саясат негізінде келісіп, елімізге әкеп, сол орталықтарды елімізде ашуымыз керек. Елімізде ашқан жағдайда біз олардың қай жерде қалай, қандай бағдарламамен білім алып жатқанын қадағалай аламыз. Қазір енді шетелге де көбі шаршап бармайды. Соңғы кездерде ғаламтор арқылы, интернет арқылы, онлайн, мынау пандемиядан кейін жақсырақ халық меңгерді ғой. Сол тәсілдермен білім алатындар да бар. Арасында мысалы онлайн оқиды да, умраға барамын, қажылыққа барамын деп барып, сол жақтарға арасында білімін жетілдіріп келетіндер де бар. Мысалы, әр түрлі тәсілмен. Сол үшін біз бұның барлығына бірдей шектеу қоя алмаймыз. Бәлкім жастарымыздың негізгі санасын, мынау мектепте, немесе балабақшада, орта мектептерде білім алған кезде дұрыс діни түсінікті олардың бойына сіңірсек, кейін қай жаққа барып білім алса да, ол өзін, ұлт мүддесін, отан сүйгіштігін ұмытатындай бір жаңағы жолдарға кетпеседі. Сол үшін біз шетелге оқығандармен жұмыс істеп, оларды тоқтатып бері қарай қайтару қиын шығар. Өзіміздің жастарымызға ие болу үшін олардың санасына сай ұлттық рухани құндылықтарымызды сіңіре білсек, ол қай жақта оқыса да әлемді бағындырып, өзінің қазақ отан сүйгіш мүддесінде болатындығына сенеміз. Өйткені өте оңай тақырып емес, бармағы дегенмен ешкім бар. Қазір ауылда әртүрлі жастармен кездесу өткіземіз. Кім қайда барып оқығысы келеді десем, Алматыға барып оқығысы келетіндер аз, бәрі шетелге барғысы келеді. Шетелге барып білім алғысы келеді, мысалы, барлығы қазір халықаралық жаһандану заманы, ешкім ешкімді ұстап тұра алмайды. Болашақ бағдарламасы негізінде де кезінде мемлекет басшылары талай жерлерге жіберді ғой. Олардың көбі келді, көбі қайта кетті. Осы мемлекет саласында жұмыс істеп жатқандар да аз. Сол үшін бұл мәселені бір жақты емес, жан жақты талқылап, жан жақты қараған дұрыс. Енді біз сарапшылар ретінде өзімізде сол жақтың тәжірибесін білген, сол жақтағы студенттермен араласқан, ол жақтың білім беру жүйесін білетін азаматтар ретінде салыстырмалы түрде айта аламыз. Бірақ енді бұл жердегі кейбір құқықтық, өзге де бақылау сұрақтарына тікелей бұлармен жұмыс жасайтын құзырлы мекемедегі мамандар да келсе, олар көбірек осы заң шығару саласында, бақылау саласында жұмыс жасағаннан кейін көп
ақпарат бөлісетін еді бұл мәселеде. Біз енді сарапшылық, теологиялық тұрғыда ғана жауап берумен көп жағдайда шектелеміз. Сосын жаңағы мәселеге де тағы бір қоса кететін дүние, жалпы мынау діни білімді елде алу үшін, қызықтыру үшін не істеу керек деген мәселеге келсек, көптеген отбасылар өзінің бала-шағасының ертеден бастап бір діни білім алғанын қалайды. Сол үшін мәселен қазір уақытта отбасымен шетелге кетіп жатқандар бар. Себебі біздегі діни білім тек қана енді бұрындар тек 11-ші сынып бітіргеннен кейін қана діни білім алуға рұқсат берілетін болса, Аллаға шүкір, міне бірнеше жыл болды, бұл білім деңгейін 11-ші сынып емес, 9, яғни 8 бітіргеннен кейін 9-ші сыныптан бастап осы бүгінгі колледж системасымен, колледж жүйесімен, медресе колледж жүйесін ашты. Бұл бір шама біздердің байшықанда елде мектеп жасынан, мектеп қабырғасынан бастап діни білім алуына үлкен мүмкіндік ашты, үлкен есік ашты байшықанда. Көптеген осының аясында да шетелге барып білім алу қысқарды десек болады. Десек те әлі де мәселен бұл 9-ші сыныптан да бәлкім түсіруге болатын шығар. Мәселен Түркияда да жаңа имам хатип лицейлері деп отырмыз ғой. 5-ші сыныптан бастап мәселен алатындар да бар. 8-ші сыныптан да бастап алатындар бар. Көп ата-ана егер де осындай діни білім беретін, ерте жастан баласын байшықанда діни сусында өсіріп, уақытын жоғалтпай 11-ші сыныпқа бітіргеннен кейін кәдімгідей бір академиялық деңгейде оның базасы қалыптасқан бір өзінің баласының жағдайын ойлайтын атана болса, 9-бен де мәселен қанағаттанбауы мүмкін. Сондықтан бұл білім деңгейін мәселен тіпті тағы да төменірек түсірсе болады. Сол кезде біз яғни сондай мектептер ашылса, яғни бәлкім мәселен бастауышқа дейін оқыса, 5-ші сыныптан бастап, 6-шы, 7-ші сыныптан бастап діни негізгі мағлұматтарды беретіндей бір білім жүйесі қалыптасуы керек деп өз басым есептеймін. Сол кезде отбасымен шетелге барып, баланың кішкентай жасынан бастап діни білім алуын қалайтын ата-аналар да елде білім береді. Ол кезде біздің кәдімгідей ұлттық өзіміздің құндылықтарымызбен, өзіміздің жаңағыдай дәстүрлі тәрбиелерімізбен өсіп жетіліп шыққан бала нағыз былайша айтқан кезде өзінің ұлттық құндылығымен сусындаған болады да. Енді біздің жалпы қазақ дүниетанымының, қазақ тарихындағы бүкіл тәжірибелеріне қарайтын болсақ, шетелге барып білім алу ол бүгінгі таңның мәселесі емес. Ерте уақыттан бастап шетелге бір білім алғандар болды. Мәселен, Бұхараны бітірген мәшһүр жүсіптер болатын болса, Науан хазіреттері болатын болса, мәселен, Стамбулдың өзіне барып қапездерді мәселен білім алған еді сөз жүрген. Біз шетелден Ахтқа үлімжұлуда мәселен Қытайдан асып, сонау шетел асып білім алғандары болды. Бірақ олардың барлығында бұндай проблема болмаған себебі олар кәдімгі ұлттық дүниетаныммен, тәрбиемен өсіп жетіліп барып білім алды. Мәселен, Шәкәрімнің өзі белгілі бір дәрежеге жеткен кезде Абайдың өзі шақырып алып, міне сен парыс тілін үйрендің, тарихты білдің, шежіре кітабын жаздың, енді барып тереңдеп оқитын болсаң, мынау гректің философиясы Стамбул кітапханаларында бар, одан қалса Арабияға барып, мәселен, Мекке мен Мединеге бар, тіпті шаман келсе әлгі Александрияға барып, соның кітапханасында отыр деп, оған бағыт-бағдар бере отыр. Сол себебі бұл жүйе біздің өз елдің осындай бағыт-бағдар бере алатын болса, негізгі базалық ілімді осы жерден ерте жастан баланың буыны қатпай тұрғаннан бастап бере алатын болса, ол сол кезде барлығын сіңіруге тұрған жастар өзіміздің ұлттық құндылығымызға сай діни де мәліметтеріне қанығып барып шетелден білім алатын болса, бұдан бір қауіп жоқ деп есептейміз. Сол қызығушылық демекші, өйткені көп бағана ата-аналар баласын араб ұстаздардан немесе арабша сөйлегісі келеді. Сондай мәселе келген кезде араб ұстазының алдында отырып сабақ алғысы келеді көп жастардың қазіргі таңда. Сондықтан біздің Қазақстан мемлекеті бағанағы 22 араб ұстазды осы университетке әкеп қойды. Осы қызығушылықты осы университетке әкеп қойсақ, бәлкім өзінің бағанағы бауырымыз айтқандай не фундаментін алып, үйді салған кезде бірінші фундамент керек қой, сол фундаментін алып, сол біздің Нұр Орақтан ары қарай өзінің қалаған университетіне, мемлекет рұқсат берген университеттерге түсуге болады. Сондықтан осындай мүмкіншілік өте керемет деп ойлаймын. Біздің Нұр Орақ университетіндегі 22 араб ұстаз болуы қандай да бір жастарға қызығатын болса араб тілінен, сол бізге келіп оқып ары қарай дамытса болады. Бағана мына кісі айтқан сияқты Мәшһүр жүсіптер сияқты ғалымдар шығуын. Бірден бір шешімі, яғни шетелдік ұстаздарды біздің Қазақстанға әкелу. Иә, Нұр Мүбарак университеті туралы жара айттыңыздар, 22 дедіңіздер. А басқа университеттерде бар ма
жанагы араб устаздар. Менде Кожа Ахмет Яссауи университетинде де түрк устаздары бар. Туркиядан келген бул устаздар да арнайы бақылаудан өткөн, биздин мына болмусумузга сай Ханафи Матруди мазхабын негизинде билим беретин устаздар. Шетелдик устаз деген кезде ғылым докторлары. Жай кез келген устаздарды әкемейт мисалы. Сол секилде жанагы ар түрлү мына Гумилев университетинде басқа да осы дінтану саласында Қазақ ұлттық университетінде сабақ беретін жерлерде толық қанды келіп, біздегідей сабақ бермесе де қысқа мерзімді келіп, дәріскер ұстаз ретінде келіп, дәрістерін оқиды. Сосын тағылымдама ретінде 2 жыл, 3 жыл белгілі бір бакалаврда білімін көтергеннен кейін меморандумы бар келісілген оқу орындарға тілін дамыту мақсатында, кітапханаға ізденіс жасау мақсатында студенттерді де жіберіп отырады. Бакалаврдың өзінде де ұтқырлық академиялық жобасы аясында магистратурада жаңағы 2-3 айға докторлықта 1 жылға дейін ізденіспен тереңірек және де шетелдік тағылымдамада да өзінің жетекшісі болады. Яғни бұл біздің оқу орындардың өзі шетелмен жаңағы байланыс жасап оның ары қарай ғылым ізденісіне қолдау көрсетеді. Оған да ғылым білім министрлігі тарапынан шетелге тағылымдамаға барған жағдайда да өзіндік жол шығынын барлығына қаржылық қолдау да көрсетіледі. Мысалы, егер шетелде білім алғысы келсе де, бірінші кезекте осындай мүмкіндіктерді пайдаланып, жоғары оқу орындарын оқса, немесе және Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына қарасты медресе колледжді оқығанның өзінде ары қарай білімін көтергісі келсе, Түркиядағы Қасеки институтына биыл 20-ға жуық баланы грантпен алды. Мысалы ол жақтарда осы жолдармен барып білім алса, қанша жыл уақытын беріп оқыған білімдерін тәмамдағаннан кейін ресми бекітілген оқу орын болғаннан кейін елге келгеннен кейін де емін еркін әр жерде жұмыс жасап қызметін де жалғастыра алады. Ал жаңағындай заңсыз рұқсат етілмеген білім ошақтарында білім алғандар елге келгеннен кейін де ешкімге ешқандай дәрісін де білімін де жеткізе алмайды. Өйткені Қазақстанның заңында мынау кез келген діни мәселеде, діни қызмет, діни миссионерлікте бекітілген, рұқсат етілген мамандардың тысында кез келген адам дін жайлы сөйлей алмайды. Дін жайлы халықты жинап, белгілі бір түсіндіру жұмысын жүргізе алмайды. Ол заңсыз миссионерлік болады. Сол үшін ақпараттық түсіндіру топтары құрылған, жаңағы аудандық, облыстық, республикалық деңгейде, мысалы міне, осындай ол жердегі РАТАТ мүшесі, ақпараттық түсіндіру тобының мүшесі де сол белгілі бір мемлекеттік мекемелерде жұмыс жасайтын мамандардан құрылған. Босқа уақыты зая кетеді, мысалы оқыды, келді, жұмыс істей алмады. Не дәріс бере алмайды, не жұмыс бере алмайды. Өйткені қанша жыл оқып, тіпті 10 жыл, 7 жыл, 5 жыл оқып келгендер барды. Қазір мысалы шетелде оқу үшін ешқандай рұқсат керек жоқ па, дін басқармасынан деген сияқты? Енді дін басқармасынан рұқсат жаңағындай мемлекеттік жерлерге оқу үшін керек. Енді кез келген жаңағы білім орталықтарына рұқсатсыз барып, турист болып қалып қойып, ол білімін жалғастыра береді жаңағы ықтияр хатсыз, түрлі құжатсыз. Сосын ол жақтағы білім орталықтарынан оқып келді, оның сертификаты, дипломы ешқандай жарамсыз болады. Мысалы, Аль-Азхар университетінде бітіріп келсе бакалаврды, сол бакалавр дипломымен Қазақстан мұсылмандар діни басқармасында имам болып, ұстаз болып, Нұр-Мубаракта да ары қарай магистратураға, докторантураға сол дипломы жарамды болып ары қарай жалғастыра алады. Ал басқа заңсыз тіркелмеген оқу орындарында оқыса, келгеннен кейін ол диплом жарамсыз болады. Сосын қайтадан бірінші курстан барып бакалаврдан бастап оны болдырмас үшін не істеу керек? Мәселен, олар 5 жыл оқыды, 7 жыл оқыды дерлік, бірақ жарамсыз. Қазақстанда ешқай жерге жұмысқа кіре алмайды, дәріс бере алмайды. Мүмкін арнайы бір тексерістер керек шығар. Енді бұл тексеріс, бақылау, қадағалау жаңағы тікелей құқық қорғау саласының қызметкерлерінің жұмысы. Олар шекарадан өтіп кеткен сайын оларды қарайды, қадағалайды, бақылайды, сол жерлерден түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Бірақ енді олардың барлығы жаңағы айтқандай тіркелген оқу орында болмағаннан кейін, турист визасымен келіп кеткеннен кейін оның барлығын толыққанды түр түсіне қарап айқындау ол оңай шаруа емес. Мысалы, сол үшін теолог деген мамандар осы салада профилактикалық жұмыс жүргізеді. Егер шетелде оқитын азамат деген бір күмәнмен, күдікпен қаралса, ол адаммен шақырып,
сөйлесіп, қаншалықты діни білімі бар, қай жерде оқиды, оқыған жерінің анықтамасын қарап, тіркелген ба, тіркелмеген ба, сол жердегі жаңағы елшіліктермен хабарласып, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының талаба қауымдастығы өкілдіктері жұмыс жасайды, солармен байланыс құру арқылы ол студентті анықтайды. Әйтпесе, толыққанды оны тіркелмеген студентті қадағалап анықтау күнделікті ұшып жатқан мына науқандық кезде ол оңай нәрсе емес. Қай туристі ұшып бара жатқан ұшақтың тоқтатып ап, сенің сақалың бар екен, сенің мына жерің қысқа екен деп әрқайсысын сөйлесіп, оны тікелей барып, әркімнің азаматтық құқығы бар, оны тікелей олай анықтау жұмысы қиын. Сол үшін жалпы Дін істері комитетінде осындай ұсынылған лайықты деген оқу орындардың тізімі бекітілген. Ол жақтарда жаңағы шетелде де ұзақ мерзімде тұру үшін ықтияр хат алу үшін ресми оқу орындардан жаңағы анықтама алу керек болады. Ал анықтама алынбайтын жаңағындай қайырымдылық мекемелер жеке білім орталықтарында оқыған азаматтар ұсталған жағдайда ол жақтың қызметкерлері тарапынан да мемлекетіне депор қылып қайтарылады мысалы. Қазір енді бұрынғы кездерде кейбір оқу орындарға тапсырып алып, мысалы, бірінші курсқа түсті, тапсырылды. Оны, мысалы, оқымай 10 жыл бойы, 7 жыл бойы, 8 жыл бойы сол студентпін деп, сол оқуға түскен анықтамасымен жүре беретін. Қазір арнайы мемлекеттің ескертуімен ол мемлекеттерде шектелді. Қазір, мысалы, сіз бір жылда толыққанды сабақтарыңызды тапсыра алмай құласаңыз, тағы бір-ақ жыл немесе бір семестр мүмкіндік беріледі. Одан кейін оқуды толық оқымасаңыз, университетке келмесеңіз, үнемі ол жерде білімге қатыспасаңыз, ол жерден де шығарады сізді. Мысалы, көші-қон полициясына бірден университет әкімшілігі бұл студент бізде тіркелгенімен толыққанды келмеді, себепсізден себепсіз қатыспады деп көші-қон полициясына білдіреді. Ол жерден студенттік анықтамадан шығарылғаннан кейін ол заңсыз сол жерде жүрген азамат болып есептеледі. Бұл да өз кезегінде екі жақты сыртқы істер министрлігі елшіліктердің жұмыс жүргізу негізінде бақыланып, қадағаланып жасалып жатқан жұмыстардың бір айқыны. Енді теологиялық білім алуға қатысты қандай да бір сұрақтар болса, қайда хабарласу керек? Енді Дін істері комитетінің 114 сенім телефоны қалыптасқан. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының жаңағы әрбір өкілдіктері бар. Түркияда, жаңағы Саудияда, Мысырда, мысалы, елшілік арқылы да солармен байланыс құруға болады. Егер отандық Қазақстанда сондай білім алып жатқан, мысалы, көрермендерден кейбір ата-аналарында бір ой, сұрақ болса, жаңағы 114 сенім телефонына хабарласу арқылы толық ақпарат алса болады. Қай университеттер лайықты, қай университеттер лайықсыз, сосын жаңағы 114 телефоны арқылы егер ол ата-ананың қойған сұрағы маңызды болса, әр өңірдегі дін істері басқармаларымен байланыстырып, теолог мамандарды да адрестік мекенжайына жіберіп, ол ата-ананың қойған сұрағына солай да көмектесу мүмкіндіктері қарастырылған. Жақсы, енді үшеуіңіз де Нұр Мүбәрак университетінде қызметтесіздер. Осы университетке түсу үшін қандай талаптар қойылады? Мәселен, басқа оқу орындарына түсу үшін ОБТ тапсырады дегенде, сіздерде қалай, талабы қандай? Енді бізде тікелей лицензиямыз алынған, жоғары оқу орын болғаннан кейін кез келген университетке түсу талаптары бізге де сол секілді. Барлығы ұлттық бірыңғай тест бізде де сұралады. Сонымен қатар біз профилактикалық шығармашылық жаңағы емтиханды аламыз. Әр келген баламен тікелей сұхбат сөйлесіп, оның білім деңгейін, негізгі көзқарасын айқындаймыз. Мысалы, біздің Нұр Мүбаракта ешқандай шетін көзқарастағы деструктивті адам келіп, жаңағана ОБТ-ны жасап алуы мүмкін, басқа да сертификаттарын, ағылшын тілінің өзге де құжаттарын жасауы мүмкін, бірақ ұстаздардың алдында сұхбатқа келген кезде ол көзқарасынан жаңағы өзге бағыттарға кетіп қалмайды. Сол үшін шығармашылық емтихан арқылы да белгілі бір балл қойылып, студенттерді таңдап аламыз. Біздің хабарымыз аяқталып қалды. Енді әрқайсыларыңыздан бір қысқаша түйін сөз. Мен ойымша, жалпы бала шетелде білім алам десе, өзінің бірінші жетекшісі болмаса, ұстазы немесе жаңағы ауыл имамы сияқты кісі арқылы шығу керек. Содан кеңесін алып, ақылын алып,
Ал егер олай шықпай тек бағанағы турист болып өз еркімен шығатын жағдайда бағанағыдай жат ағымдардың қармағына түсіп қалуы мүмкін. Әбден мүмкін, иә. Сондықтан діни рұқсат берген, діни басқарманың рұқсат берген жолмен сол бағанағы ақыл кеңеспен солай шыққан дұрыс деп. Және одан алдын фундаментін құйып алып, қазақи дәстүрге сай барлық ілімін алып, содан кейін барып барса дұрыс деп ойлаймын. Өйткені шетелге барса да өзіне не керек, соны ала алады. Елге келгенде де қызметін жасап, халыққа қызмет жасап жүре алады. Жақсы. Жалпы адам өзі тәнмен жаннан тұрғандықтан, кез келген адамның өзі рухы болғандықтан, оның рухани азығы да маңызды. Сондықтан рухани азықты бала әуел бастан алынуы тиіс, бірақ бұл кезде ата-ана үлкен салғырттық жасалмауы керек. Баланың рухани тәрбиесіне де, егер де бір діни бір өзінің бір сұранысы пайда болатын болса, бұл баланы кез келген ақпараттық заманда интернеттен емес, бүгінгі біздің Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына қарасты мектеп жасынан бастап, яғни бастауыш мектеп сыныптан бастап, әртүрлі жазғы лагерлер бар, немесе осы мешіттердің жанынан ашылған әртүрлі курстар бар діни білім беретін. Сол жерге кәдімгідей әрбір ата-ана өзінің қолынан ұстап, жетектеп апарып, сол білімді алуына себепкер болып, және де соған қадағалауында болатын болса, бұл баланың ертеңгі күні жастайынан бастап дұрыс діни фундаменттің қалыптасуына себепкер болады. Бүгінгі күні осындай ата-аналарымызда жауапкершілік болмағандықтан бала өздігімен осындай діни білімді алуға қарай ұмтылыс өздігінен пайда болып, ол әртүрлі осы интернетте немесе YouTube-та әртүрлі жаңағыдай платформалардағы оң-солын білмеген бала әртүрлі теріс ағымның ықпалына түсіп кетіп жатқанда, осы жерде айтатынымыз сол, ата-ана әуелі бұл діни білімде, рухани білімде өте жауапкершілікпен қарау керек баланың тәрбиесіне, және де дұрыс сенімді деген діни білім ошақтарынан баланың тәрбиесіне мән беруі керек. Сол кезде бұның ұлттық діни фундаменті дұрыс қалыптасады. Ертең күні ол шетелге барып оқып жатса да, әртүрлі осындай ағымдардың жетегіне түсіп кетпеуіне маңызды бір түрткі болады. Енді жалпы біз жат діни түсініктегі адамдармен оңалту жұмысын жүргізетін маман ретінде айтатын болсақ, мысалы мына Жусанға, Сирияға кеткендер, Жусанмен оралғандар, жат түсінікте жүргендердің ешқайсысы жаңағы белгілі бір мешіттің жанындағы имамнан сауатын ашқандар емес. Көбі интернет арқылы бейтаныс адамдардан білім алғандар. Қазір енді түрлі терактылардан кейін, мынау орын алған жағдайлардан кейін қоғамда ата-аналарда мешітке баласын жіберуден қорқып үрейленіп қалды. Мысалы, бұны дұрыс түсінуіміз керек, әлбетте, өйткені ол жат түсініктегі адамдар да мешітке барып табаз оқиды. Сол жерде жамағатпен бірге болады. Ол жерде мысалы алып үлкен орталық мешіт болса, 500 сыйымдылық жамағат болса, ол жерде бір имам 500 жамағатқа толық бақылауда жасай алмайды. Сен кір, сен кірме деп Алланың үйіне ешкім шектеуде қоя алмайды. Сол үшін ата-ана баласының діни сауаттылығына, діни біліміне мән беру керек, сонымен өзі шұғылдану керек. Ертең баласының басына қауіп төніп, белгілі бір діни түсінікке баласы өтіп кеткен кезде кінәліні таба алмай шырылдап қалады. Бізге көп хабарласады ондай ата-ана. Мысалы, 8-ші класта оқитын бір қызы алғашқыда интернет арқылы діни уағыз тыңдай бастаған, кейін ана барып қатыссам бола ма деген, ағылшыншаға барамын деп, араб тілін үйренемін деп, соның үйіне бара бастаған, ақыры 45 күннің ішінде радикалды көзқарасқа өтіп, ата-анасының асын ішпей, магазиннен, дүкеннен барып, керекті затын алып, шетін дәрежеге дейін келген мысалы. Бұл ата-ананы шырылдап, бұл баласына бұл қандай дәрігер көмекте салады? Мысалы, осы секілді өте көп. Мына жат ата-ана мән беру керек қой баланың. Иә, жат шетелдік уағызшылардың уағызының қаралымы расмы отырына да көп қарайтын осы біздің қазақстандық азаматтар. Қазір дін істері басқармаларында да арнайы тексеріледі, талдайды, қаралады. Сол үшін сіз ата-ана ретінде өзіңіздің балаңызға бойына дұрыс рухани құндылықты қазіргі кезден бастап, мектеп оқушысы ма, жанында күнде барады мектепке, қайтып келеді бала үйде. Ал ертең алып қалаға студент болып кеткеннен кейін балаға қадағалау жасау өте қиын болады. Сол үшін діни сауаттылық қазіргі кезде тек жастарға емес, жасқа да жаңа еңбектеген баладан еңкейген қартқа дейін қажетті деп айтар едік. Рахмет.
Bugün studiyamızga gelip suhbat bergenderiñizge alğısımızda aytamız. Endi özleriñiz aytmaqşı, şetelde dini bilim alam degender eñ aldımen özimizdiñ elimizde oñ solın tanıp alıp, dini sawatın aşıp barıp, bunday qadamğa barğan dürüs şıgar. Barlığı osınday jat ağımdardan aulaq bolsa eken deymiz. Jastarımız dini sawatlı, bilimli bolsın dep bugünkü xabarımızda ayaqtaymız. Aman sau bolıñızdar.